Конкурстың биылғы ерекшелігі онлайн форматта өтуі. Бұл жолғы тақырып бағдарлама жасау экологиялық технология және ауыл шаруашылығына байланысты. Сондай-ақ баламалы энергетика, жаңа материалдар, биомедицина және жасанды интеллект бағытында да жұмыстар атқарылды. Қазіргі уақытта 8 өтініш келіп түсті. В этом году мы сделали основной упор на экологическое. Биыл біз аймақ аралық ынтымақтастық форум аясында экологиялық бағытқа баса мән бердік. Бұл конкурс бірнеше кезеңнен тұрады. Алдымен үздік бейнероликтарды таңдап аламыз. Сосын қатысушылар Zoom форматында презентацияларын қорғайды. Байқауға студент жастардан бөлек мектеп оқушылары да қатысады. Комиссия қатарында Ақмола Пауэр жас ғалымдар додасының өткен жылғы жеңімпаздары бар. Я думаю, что если мы будем... Менің ойымша жастарды өз бизнесін ашуға, ғылыми жобаларды қолға алуға баулысақ, болашақта арнайы комиссия шақырып, демеушілерді де тартамыз. Өйткені біз ұсынатын ақшалай сертификат барлығына бірдей жетпейді. Дегенмен болашағы зор болса да, тасада қалып қоятын жобалар да бар. Жеңімпаздарға ақшалай грант табысталады. Айта кетейік, байқауға аудандар мен қалалардың жастары қатысады. Айгүл Мырзағалиқызы, Аслан Абудалипов, Бауыржан Смағұлов, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.